Қазақстан мен Грузия ғалымдары сутегі энергетикасының болашағын талқылады. Елдер бірлескен жасыл жобаларды іске асыру жоспарлары туралы мәлімдеді. Олардың басты мақсаты экологиялық таза технологияларды ілгерілету және көміртегі ізін азайту. Ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Сутегі энергетикасы, оның өзектілігі мен болашағы қазақстандық және грузиндік ғалымдардың назарында болды. Телекөпір қағидаты бойынша өткен семинарға қатысушы экономикалық прогресс энергияға сұраныстың артуымен тығыз байланысты екенін атап өтті. Сонымен қатар, оны өндірудің дәстүрлі әдістері қоршаған ортаға теріс әсер етеді. Осыған байланысты талқылаудың негізгі аспектілерінің бірі жасыл технологияларға көшу болды. Грузияның биорганикалық химия және электрохимия институтының ғалымдары 20 жылдан бері сутегі технологиялары бойынша зерттеулер жүргізіп келеді. Сондықтан олардың тәжірибесі мен жетістіктері қазақстандық мамандар үшін ерекше қызығушылық тудырады. Олар өз кезегінде сутекті өндіру және сақтау бойынша жобалық зерттеулердің нәтижелерін ұсынды. Кездесу барысында екі елдің өкілдері өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Сарапшылар көптеген елдер, соның ішінде Қазақстанда жаңартылатын энергия көздеріне көбірек көңіл бөлетінін атап өтті. Бұл тұрғыда сутегі энергетикасы ерекше өзектілік пен перспективаға ие болады. 1 маусымға дейін Алматыда жер сілкінісі кезінде хабарлау жүйесі енгізіледі. Ол Mass Alert деп аталады. Олар оны әзірге пилоттық режимде іске қосады. Бұл туралы үкіметтің баспасөз қызметі хабарлады. Жүйе желіде қосымша жүктеме тудырмайды және базалық станциялардың антенналарын жабу аймағындағы барлық абоненттерге бірден хабарлауға мүмкіндік береді деп күтілуде. Вице-премьер Қанат Бозымбаев бүгін қалада сейсмикалық қауіпсіздікті қамтамасыз ету бойынша кеңес өткізді. Ол сейсмикалық қауіпті аймақтардағы объектілерді жобалау кезінде нормаларды қатаңдатуды, бұл жұмыс үшін тек аккредиттелген зертханаларға рұқсат беруді, құрылыс нормативтерінің сәйкестігін бақылауды күшейтуді және халықаралық тәжірибені, атап айтқанда, Жапонияны ескеруді тапсырды. Жүйе барлық сейсмикалық қауіпті өңірлерде үздіксіз жұмыс істеуі тиіс. Кеңес қорытындысы бойынша бейінді министрліктерге елдегі сейсмикалық ахуалға тұрақты мониторинг жүргізуді және жер сілкінісі болған жағдайда халықтың іс-қимылын пысықтау бойынша тұрақты оқу-жаттығулар жүргізуді тапсырды. Қырғызстанда жаңа арнайы техника пайда болды. Республиканың солтүстігі мен оңтүстігі арасындағы жаңа байланыс жолдарын салу үшін экскаваторлар, бульдозерлер және самосвалдар қажет. Ескі және жаңа машиналардың айырмашылығы айқын. Бұл жұмыс жылдамдығына қауіпсіздікке де әсер етеді. Бұрын тік беткейлерде экскаваторды құлату қаупі болған. Теміржол компаниясының қаражатына 30 бірлік арнайы техника сатып алынды. Бұл бульдозерлер, мұз айдындары, су және бензин тасымалдаушылар, сондай ақ самосвалдар. Қырғызстанның солтүстігі мен оңтүстігіндегі жолдарды байланыстыратын теміржол магистралін салу үшін арнайы техника қолданылады. Жолдың құрылысы оның батпақты жерлерден өтуімен қиындайды. Бұрын мұндай жағдайларда теміржол төсемін төсемес бұрын топырақ қазылып өзгертілген. Бұл көп уақытты қажет етті. Қазір олар жаңа технологияны қолданады. Балықшы мен Кочкор арасындағы теміржол қатынасы келесі жылы пайда болады. Содан кейін жаңа бульдозерлер мен экскаваторлар жобаның басқа бөліктерінде жұмысын жалғастырады. Еуропалық одақ алғашқы гуманитарлық жүкті Газаға Кипр теңіз дәлізі арқылы жіберді. Жеткізу ақштың арнайы салынған теңіз пирстері арқылы өтеді. Көмек Румыниядан Еуропа одағының азаматтық қорғау механизмін қолдана отырып жіберілді. Жеткізудің көлік шығындарын Еурокомиссия өтейді. Кипрдегі Еуропа одағының жаңа логистикалық орталығы тек газға гуманитарлық көмектің құрлықтағы жеткізілімдерін толықтыру үшін құрылды және Керем Шалом мен Рафах өткелдері арқылы әуе гуманитарлық бағыттарын алмастыра алмайды. Уақытша қалқымалы пирс күн сайын 150-ге дейін азық-түлік жүк көлігін қабылдай алады.